Кез жарық айды, кезек сенде. Рахмет, Ирина. Қайырлы кеш. Жуырда ғана еркін айналымға жіберілген теңге түбінде долларға тәуелді болмайды. Жаңа экономикалық саясат осы мақсатта қолға алынып отыр екен. Төл валютамыздың нарықта еркін жүргеніне тура бір апта болғаны қарсаңында ұлттық банк өкілдері өз әрекеттеріне осындай түсіндірме берді. Сондай-ақ мамандар жуырда теңге бағамы қанша болатыны және мұнай бағасының қалай әсер ететін жайлы да түсіндіре кетті. Еркін айналым туралы шешім осыдан тура бір апта бұрын қабылданып, сол кезде 1 доллардың бағамы 255 теңгеге жеткен болатын. Артынша қаржысын ақш валютасында жинағандар тезірек ауыстыруға асыққаны белгілі. Бірақ тұсауа халықтың көбі айырбасты пункттерінен теңге таппай сабылған еді. Ұлттық банк өкілдері мұндайдың болуы мүмкін емес деп отыр. Біз мысалы осы қазір барлық облыстарда, барлық біздің айырбас пункттерде 1,5 айға жететіндей тиісті қаражатпен қамтамасыз етілдік. Теңге болсын, доллар болсын. Бұдан бөлек 1 доллардың құны 400 теңгеден асады деген ақпарат шыққалы қараша халық жиған тергенін қандай валютада сақтарын білмей дал болып отырған тағы бар. Әсіресе құзырлы органдар демалатын атазаң мерекесінде қымбаттау мүмкін деген қауесет көптің мазасын қашырған. Алайда үкімет өкілдері қабылдаған жаңа ережеге сәйкес айырбаста бөлімшелері валюта бағамын демалыстар мен мерекелердің алдында бекітіп, оны өзгерте алмайды екен. Население спокойно праздновать праздники. Азаматтарға доллардың өсуінен пайда табамын деп айырбастау пункттерін араламай, мерекені тойлауға шақырар едім. Бір апта бойы 240 теңге мөлшерінде болған доллардың бағамы тұрақты деп айтуға болады. Сондықтан 40-тің басында аяқ астынан доллар құны шарықтап немесе күрт арзандап кетуі екіталай. Мұндай мәлімдемені елемегендердің басына қара бұлт үйірілетін сияқты. Өйткені бір апта ішінде тек Астананың өзінде заңсыздыққа жол берген 7 айырбастау бөлімі анықталыпты. Олардың біреуі доллар мен еуроны қымбатқа сатпақ болған бір банктің филиалы екен. Осы орайда ұлттық банк өкілдері ережені бұзған айырбастау орындарының лицензиясынан айырылуы мүмкін екенін ескертті. Мамандар ең бастысы жаңа саясат теңгені тәуелсіз етуге бағытталған деп отыр. Барлық біздің жасап отырған әрекеттеріміз негізі теңгенің мәртебесін биіктету сол үшін жасалып отыр. Ішкі бар товар айналымы болсын, ақша айналымы барлық теңгемен жүру керек. Сонда біз мысалы бағана доллардың түсіп жатыр ма, мысалы көтеріліп жатыр ма, соған байланысты болмаймыз. Сондай ақ теңгемен ашылған депозиттердің шығындарын өтеу мәселесі де қозғалды. Бұл ретте ұлттық банкте құрылған жұмыс тобы өтемақыларды төлеу тетіктерін 5 қыркүйекке дейін дайындап бекітуге ұсынуы тиіс екен. Бақтынұр Әлібай, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.